Бразилияда жүк көліктерінің жүргізушілері бастаған ереуіл басылар емес. Наразы жұртты тарату үшін тәртіп сақшылары көзден жас ағызатын газ қолдануға мәжбүр болды. Ереуілшілер қаланың тас жолдарын жауып тастап, биліктен жанармай бағасын арзандатуды талап етуде. Естеріңізге сала кетейік, бұл акция 9 күн бойы жалғасып келеді. Салдарынан шағын елді мекен тұрғындары мен шаруа қожалықтары зардап шекті. Тас жолдарда көлік қозғалысының тежелуінен аймаққа азық-түлік мен өзге де қажетті заттар жеткізілмей қалған.